Қайырлы таң, сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандарым. Мен кеше сіздерге арнайы видео жіберген болатынмын, сана және бейсана бойынша. Енді бүгін сана және бейсананың бұзылғандығынан, бейсанамызда жиналған ең жамандық, орындық ойлардан, жадаға кедергілерден, былайша жалпы қазақ тілінде айтылғанда, сынақтарымыздан біз қандай ауруларға ұшыраймыз және қай мүшелеріміз ауырады. Ол мүшелеріміз бұзылғаннан кейін ол біздің 12 мүше мен 62 тамырымызды және 7 қуат нүктелерімізді толық ұстайтындығы жайлы мен сіздерге тағы да сурет арқылы түсіндіріп өтуге бел байлап отырмын. Міне құрметті оқырмандар, сана бойынша санадан кейінгі бейсана біздің мына жүйемізде қара құсымызда орналасқан болған. Құрметті оқырмандар, мұнда қазір мынау стрелка бойынша көрсетілген, міне санамыз осы біздің қара құсымызда орналасқан. Біздің қара құсымыз уланып, біздің қара құсымыз барлық нәрсені жиып алғаннан кейін бізде қандай аурулар пайда келеді? Мойын омыртқа ауруы пайда келеді. Мойын омыртқа ауруы бұзылғаннан кейін мойын омыртқа қан айналым жүйесінің бұзылуы және мойын омыртқадағы қан айналымының реттік жолдары бұзылғаннан кейін бізге қандай ауру тура келеді екен? Ең бірінші, құрметті оқырмандарым, міне мойын остеохондроз және гипертония ауруы, ең бірінші осы ауру пайда келеді. Мойын остеохондроз дегені қазақ тілінде барлықтарыңызға өздеріңізге түсінікті. Мойын арасында, омыртқа арасында сұйықтықтың азайып, тұздардың жиналуы және сол қан айналымының реттік жолдарының бұзылуынан пайда болатындығы. Ал енді және гипертония деген ол сіздер барлықтарыңызға белгілі нәрсе, қан қысымы, давление, бас аурулар және де. Міне осы гипертония бізге қандай тәсілде келеді, құрметті оқырмандарымыз? Кәдімгі тамырларыңыздың де қан түйіршіктеріне толы тамыр сынып және қанның қоюлығынан пайда болады. Біздің мойын омыртқамыз ауырған кезде, құрметті оқырмандар, жалпы омыртқаны алады. Міне біздің тек қана мынау қара құсымыздағы жиналған бейсанамызда, түпкі санамыздағы жиналған уланған жаман ойларымыз, барлық көргеніміз, жиған тергеніміздің бәрін осы жерге сақтағанымыздың арқасынан біздің мойын омыртқамыз, ең бірінші құрайтын мойын омыртқамыз, одан кейін бүткіл омыртқаны ақырындап ала бастайды. Мойын омыртқамыз бұзылған кезде ең бірінші жаңа айтып кеттім сіздерге, мойын және остеохондроз аурулары пайда болады. Мойын остеохондроз ауруларынан кейін бізде қандай аурулар пайда болады, құрметті оқырмандар? Бас ауруы, құлақ, гайморит, бас сақинасы, құлақ, гайморит, бас сақинасы және жүйкелік аурулар және мынау алдыңғы қуыс қабат жақтарыңызда өкпе тыныс ауруларыңыз, бронх, зоб, сосын туберкулез ауруларына ұшырайтын боласыздар. Бұл бас мойын омыртқаның бұзылғандығының арқасында. Мойын омыртқаның тағы да бір жаманы, жаңа өздеріңізге айтып кеттім, түгелей омыртқаны ұстайды. Міне мойын омыртқаның бұзылғанда түгелей омыртқа, мынау қабыртқа омыртқаларыңыз бұзылған кезде, құрметті оқырмандар, ол сіздердің 12 елі ішек, ішкі органдарыңыз, бауыр, өт, бауыр, өт және ішкі органда не бар, қараңыздар, жүрек, бауыр, өкпе, қара бауыр, асқазан асты, ұйқы безі және 12 елі ішек, жуан ішек, міне осы органдардың бәрін ұстайды. Ал енді мойын бел омыртқаның бұзылған кезде, құрметті оқырмандар, ол сіздердің әлбетте әдеттеріңше грыжа, бел омыртқа, жаңағы қабыртқа омыртқа, бел омыртқа, грыжа, жатыр шаптарыңыздың, сосын
жан бастарыңызды түгелдей ұстайды. Мінекей. Ал енді құйымшақ омыртқаларыңыз бұзылған кезде, құрметті оқырмандар, сіздердің жан бастан бастап табандарыңызға шейін жан бас, тізе, буын, тобық, башпай, балдырлар сандарыңыз міне осы жолдардың барлығын ұстайтын болады. Құрметті оқырмандар, тек қана омыртқа ол адамның тірек қимылы. Ең бірінші мойын омыртқаңыздың бұзылуы ол сіздің бас, құлақ, көз, мұрын, гайморит, бас нүктесінде, бастың ішінде не бар? Міне сол қалыптардың бәрін ұстайды. Екінші, сіздің мына кеуде тұсты арқаларыңыз, жауырындарыңыз, мына кеуде арқаларыңыз ұстайды, жауырының астыңғы жағына дейді. Енді мұның арқасы арғы бетінде, келесі бетінде нелеріңіз бар? Ол сіздердің тыныс мүшелеріңіз, қабыртқаларыңыз бар, көкіректеріңіз бар. Көкіректің ішінде не орналасқан? Өкпе, тыныс мүшелері орналасқан. Құрметті оқырмандарым, ол жерде өкпе ауруы, бронх ауруы, зоб ауруы және де туберкулез өкпе ауруларын ұстайтын болады. Бір мойын омыртқаның бұзылуының өзі сіздің 12-50 мүшелеріңіз бен 62 тамырларыңызды жаппай ұстайды десем болады. Бұл ауру ең бірінші қайдан шығып жатыр, құрметті оқырмандарым? Кеше мен сіздерге айтып кеткендей, би саналарыңыздан шығып жатыр. Төп саналарыңыздан шығып жатыр. Осы төп сананың ойын бұзылуы бүткіл 12-50 мүшелеріңіз бен 62 тамырларыңыз, 7 қуат нүктелеріңіздің барлығын толық ұстап тұрады. Құрметті оқырмандар, аурудан сақтанудың ең бірінші жолы ол сіздің ойларыңыз, ол сіздің көрген түсініктеріңіз, ол сіздердің қорыта білген түсініктеріңіз, ол сіздердің сезімдеріңіз, ол сіздердің сенімдеріңіз, ол сіздердің ішкі дүние мен сыртқы қазіргі өсіп жатқан, өніп жатқан өмірлеріңіздің ажыратып қарағандарыңызға байланысты. Құрметті оқырмандарым, жақсы сөз жақсы ойды алып келеді, жақсы ниетті алып келеді, жақсылықты алып келеді, жақсы кереметтілікті алып келеді. Өмірге деген көзқарастарыңызды реттейді, көңілдеріңізді толтырады, уайымдарыңызды жоқ қылады, керегелеріңізді кең қылады, мейірімдеріңізді кеңейтеді, құрметті оқырман. Енді қараңыздар, бұл түп сананан айырылу, бұл түп санадан арылу, бұл түп санадан тазалану, бұл түп сананы жалпы оны анадан туылған күйде қалыпқа қайта келтірулеріңіз, ол сіздердің кешірімдеріңіз. Кешірімнің арқасы үлкен мейірімге барады, мейірімнің арқасы кең пейілдікке барады, кең пейілдің арқасы сіздердің мінездеріңізге барады, мінездеріңіздің арқасы құт пен береке, ырысқы мен несібе, ауыз біршілік ынтымаққа келеді. Құрметті оқырмандарым, тек қана мүмкіндігі болғанша, өмір болғаннан кейін сылдырламайтын кезең болмайды. Әрбір кезеңді арқасы жақсылықта, тек жақсылыққа жоримын, бұның арқасы жақсылықта. Бұл менің өткен өмірімдегі бір қателігім, Алла сен маған сынақ беріп тұрсың ғой, мен түсіндім, мені кеш, енді өзімді келешекте тұзу жолда, жақсы жолда ұстаймын деп өз-өзіңізге іштей ниет айтып, іштей сізді ренжіткен, және сіз ренжіген, және сіз түсіне алмаған, және сіз ұғына алмаған зат болама, адам болама, барлығынан іштей кешірім сұраңыздар. Әуелі Алладан кешірім сұраңыздар, өткен өмірлеріңізден кешірім сұраңыздар, әке ана, ата енелеріңізден кешірім сұраңыздар, Құдай қосқан қосақтарыңыздан, өсіріп отырған ұл перзенттеріңіздің барлығынан іштей ғана кешірім сұраңыздар. Менің кешірім және кешірімнің кереметін айтып жеткізе алмаймын деген постым бар. Осы менің видео салған Инстаграмның төменгі жағынан қарап көрсеңіздер де болады. Кешірімнің кереметін расында халқым сіздерге айтып жеткізе алмаймын. Кешірімді пайдаланып көрген адам бірінші өмірге әуелі Аллаға, сосын өзіне сену жолын үйренеді. Екінші, ішкі дүниелік рахатын үйренеді.
Төртінші аманатын үйренеді. Аманатты Аллаға аманат. Қандай да жағдай кедергіңіз болсын, Аллаға аманат етіп үйреніңіздер. Аллаға аманат ету өзіңіз шеше алмаған ойларыңыз, кедергілеріңіз, қиындықтың барын Аллаға аманат ету. Аллаға аманат еткеннен кейін қайта ойлауда болмаңыздар. Егер сіздің ойыңызға қайта-қайта сол ой, сол кедергі, сол қиындықтар өміріңізге келіп жатса, қай көп рет Аллаға аманат жасаңыз, сіздің ойыңыздан, кедергі жолыңыздан, өміріңізден кеткенше, құрметті оқырмандарым, аманат пен кешірім сіздің денсаулығыңызды арттырады. Өмірге деген өзіңіздің құлшынысыңызды арттырады. Отбасыңызға деген мейіріміңізді арттырады. Қоғамға деген керемет әрекеттеріңізді арттырады. Өз жолыңызға деген, өмірлік келешегіңізге деген барлық жақсылықтарыңызды арттырады, құрметті оқырмандарым. Алла разы болсын сіздерге.